Жамбыл, шап, қай қатарда? Мөңкібай, өнеріңе уайқай, сенгенсің ба? Мен. Сен өзі батыс деген жерденсің ба? Сандығыңнан шапаныңды таба алмай ау, менікіндей шапан киіп алғансың ба? Уайқай! Мөңкібай, алға! Бұл Мөңкі қалай енді жырламасын? Шай ішіп ал, тамағын ұрғамасын. Менікіндей шапан киді деп қояды. Сен қайта менікінен ұрлағансың. Ай, жарайсың! Анау келесің, бересің деп келе жатасың да, и түйін неге Әселмен жүресің дейсің ғой. Ей, шоу болу керек, халық білмеу керек та. Екеуміздің дайындалғанымыз бар ғой. Сосын анау үшінші кезекте айтасың, ақиқатты айт, ақиқатты халық жақсы көреді. Түсіндің ғой, мынау сенің сөздеріңе. Сосын не, бірінші орынды жалпы білесің ғой? Иә, кім алатынын білдік қой, иә. Екі мен үшті өзіміз бөліп аламыз ғой. Болып, бөлісіп аламыз, келістік қой.